Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгін сіздермен ғаламтормен дұрыс жұмыс жасау мәдениет бөлімін өтуді жалғастырамыз. Оқушылар, экранға назар аударыңыздар. Бұл сурет арқылы сабағымыздың тақырыбын анықтай аласыздар ма? Ия. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы әлеуметтік желілер. Бүгінгі сабақта сіздер әлеуметтік желілер туралы мәлімет аласыздар. Әлеуметтік мәдени тақырыптарға байланысты қажетті сөздер мен сөз тіркестерінің мағынасын түсінесіздер. Ендеше оқушылар, сабағымызға қажетті жаңа сөздермен таныс болайық. Әлеуметтік желі ғаламтор сайты. Тәуелді қандай деген сұраққа жауап береді, бұл сын есім бір нәрсеге бағынышты деген мағынаны білдіреді. Немесе тәуелділік не деген сұраққа жауап береді, зат есім бір нәрсеге бағыныштылық. Келесі сөз жедел, тез деген мағынаны білдіреді. Оңтайлы мәтінде оңтайлы құрал деп кездеседі. Оңтайлы, ыңғайлы, қолайлы деген мағыналарды білдіреді. Оқушылар, экрандағы сұрақтарға назар аударыңыздар. Сұрақтарды оқып шығайық. Әлеуметтік желі туралы не білесіз? Әлеуметтік желінің қандай пайдасы бар? Әлеуметтік желінің қандай зияны бар? Сіз әлеуметтік желіге тәуелдісіз бе? Әлеуметтік желіні қауіпсіз пайдалану үшін қандай кеңестер бере аласыздар? Оқушылар, бұл сұрақтарға сабақтың соңында қайта ораламыз. Сабақ барысында осы сұрақтарға мәліметтер жинап, жауаптарыңызды дайындап отырыңыздар. Ал біз сіздермен әлеуметтік желілер туралы ақпаратпен танысайық. Әлеуметтік желілерді адамдар жедел түрде мәліметтермен алмасу, дос табу, музыка тыңдау, кино көру үшін ойлап тапқан. Әлеуметтік желілер ғаламторда 1995 жылдан бастап, кең таралған. Қазақстандағы ең танымал әлеуметтік желілердің тізімі ВКонтакте, Одноклассники, Фейсбук, Инстаграм және Мой мир. Оқушылар, әлеуметтік желілер туралы түсініктеріңізді кеңейту үшін келесі мәтінді мұқият тыңдаңыздар. Қазіргі уақытта әлеуметтік желі өміріміздің бір бөлшегіне айналды. Кейбір адамдар смартфон немесе планшет арқылы әлеуметтік желіге кіріп, кітап оқу, теледидар көру, радио тыңдаудан да көбірек уақытын жұмсайды. Бұл қызмет қызығушылықтары сәйкес келетін топтардың бірігуіне мүмкіндік береді. Бұрынғы сыныптастарын тауып алып, жаңа адамдармен достасады, солармен пікір алмасады. Көп уақытын осы желіде өткізеді. Әлеуметтік желінің пайдасы мен зияны да бар. Пайдалы тұстарына келсек, ол басқа қаладағы алыс елдегі адамдармен, таныстарыңызбен жедел сөйлесуге оңтайлы құрал. Өзара пікір ғана алмасып қоймай, өмірдегі жаңалықтарымен, суреттерімен бөлісуге мүмкіндік береді. Ғаламтордағы қызықты жаңалық, сайттар, кітаптар, кинолардың сілтемелерін ұсынады. Енді зияны туралы айтатын болсақ, кейбір адамдар виртуалды өмірдегі таныстыққа беріліп кеткендігі соншалықты отбасы мүшелермен, әріптестерімен, достарымен аз сөйлесіп, оларды тіпті байқамай қалуы мүмкін. Кейбір жастардың көп уақыты желіде өткен соң жұмысы, оқуы кейінге қалып, нашарлай бастайды. Осыдан бас тартып, уақытын үнемдей алу, тәуелділіктен арылу желі пайдаланушысына оңайға соқпайды. Сондықтан әлеуметтік желіні өлшемді пайдаланып, осы құрал ұсынатын пайдалы жақтарын өз қажетімізге жарату керек. Ал ол адамның өзін-өзі ұстауына, жеке тәрбиесіне, тәртібіне байланысты.
inform.kz сайтынан. Оқушылар, мәтіннің мазмұны түсінікті болды деп ойлаймын. Олай болса, келесі тапсырмаларды орындайық. Тапсырма. Көп нүктенің орнына қажетті сөздерді жазып, сөйлемдерді толықтырыңыз. Қажетті сөздер әлеуметтік желі, планшет, смартфон, кітап, теледидар, достары, суреттерімен, радио, жастар, жұмыс. Қажетті сөздер арасындағы әлеуметтік желі үш рет, кітап деген сөз екі рет пайдаланады екен. Оқушылар, сөйлемдеріңізді толықтырып болсаңыздар, жауаптарын тексерейік. Қазіргі уақытта әлеуметтік желі өміріміздің бір бөлшегіне айналды. Кейбір адамдар смартфон немесе планшет арқылы әлеуметтік желіге кіріп, кітап оқу, теледидар көру, радио тыңдаудан да көбірек уақытын жұмсайды. Әлеуметтік желінің пайдасы мен зияны да бар. Пайдалы тұстарына келсек, ол жаңалықтармен, суреттермен бөлісуге мүмкіндік береді. Ғаламтордағы қызықты жаңалық, сайттар, кітаптар, кинолардың сілтемелерін ұсынады. Енді зияны туралы айтатын болсақ, кейбір адамдар отбасы мүшелерімен, достарымен аз сөйлесіп, оларды тіпті байқамай қалуы мүмкін. Кейбір жастардың көп уақыты желіде өткен соң жұмысы, оқуы кейінге қалып, нашарлай бастайды. Оқушылар, бұл тапсырманы орындау сіздерге оңай болды деп ойлаймын. Олай болса, келесі тапсырманы орындайық. Сөйлемдерді мағынасына қарай сәйкестендіріп, аяқтаңыз. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, тексерейік. Қазіргі уақытта әлеуметтік желі өміріміздің бір бөлшегіне айналды. Әлеуметтік желінің пайдасы мен зияны да бар. Ол басқа қаладағы, алыс елдегі адамдармен, таныстарыңызбен жедел сөйлесуге оңтайлы құрал. Кейбір адамдар виртуалды өмірдегі таныстыққа беріліп кеткендігі соншалықты отбасы мүшелерін тіпті байқамай қалуы мүмкін. Әлеуметтік желінің пайдалы жақтарын өз қажетімізге жарату керек. Келесі тапсырманы орындайық. Әлеуметтік желілердің пайдасы мен зиянын анықтаңыздар. Орындаймыз, уақыт беріледі. Әлеуметтік желілердің пайдасы мен зиянын анықтап болсаңыздар, жауаптарыңызды тексерейік. Әлеуметтік желілердің пайдасы. Адамдармен жедел сөйлесуге, жаңалықтармен, суреттермен бөлісу үшін оңтайлы құрал. Ғаламтордағы қызықты жаңалық, сайттар, кітаптар, кинолардың сілтемелерін ұсынады. Енді әлеуметтік желілердің зияны. Виртуалды өмірге кіріп, отбасы мүшелерін, әріптестерін, достарын байқамай қалуы мүмкін. Кейбір жастардың көп уақыты желіде өткен соң жұмысы, оқуы кейінге қалып, нашарлай бастайды. Оқушылар, әлеуметтік желіде көп отыру денсаулыққа да зиян екен. Мысалы, көздің көруі нашарлайды. Омыртқа жотасының ауруы пайда болады. Адамның психологиясына кері әсер етеді. Адам тәуелді болады. Оқушылар, сіз әлеуметтік желіге тәуелдісіз бе? Оны анықтап көрейік. Тест сұрақтарына жауап беріңіздер. Ойланайық.
Оқушылар жауаптарыңыз дайын болса, тексерейік. Егер осы сұрақтардың жартысынан көбіне «я» деп жауап берсеңіз, сіз әлеуметтік желіге тәуелді емессіз. Құттықтаймыз! Ал енді оқушылар, келесі ақпаратты естеріңізде сақтаңыздар. Әлеуметтік желіні пайдаланудағы қауіпсіздік ережелері. Өзіңіз туралы ешқашан бейтаныс адамдарға айтпаңыз. Белгісіз сайттарға кірмеңіз. Құпия сөзіңізді ешкімге айтпаңыз. Белгісіз файлдарды жүктемеңіз және ашпаңыз. Бейтаныс адамдармен ата-анасыз сөйлеспеңіз және кездеспеңіз. Әлеуметтік желілерді тек пікір алмасу және жаңалықтар үшін пайдаланыңыз. Оқушылар, ал енді сұрақтарымызға оралайық. Берілген сұрақтарға жауап беріп көріңіздер. Ойланамыз. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, тексерейік. Әлеуметтік желі туралы не білесіз? Әлеуметтік желі ғаламторда 1995 жылдан бастап кең таралған. Әлеуметтік желілерді адамдар жедел түрде мәліметтермен алмасу, дос табу, музыка тыңдау, кино көру үшін ойлап тапқан. Қазақстандағы ең танымал әлеуметтік желілер – Facebook, Instagram, Mail.ru тағы басқалары. Әлеуметтік желінің қандай пайдасы бар? Адамдармен жедел сөйлесуге, әрі жаңалықтармен, суреттермен бөлісу үшін оңтайлы құрал. Ғаламтордағы қызықты жаңалық, сайттар, кітаптар, кинолардың сілтемелерін ұсынады. Әлеуметтік желінің қандай зияны бар? Виртуалды өмірге кіріп, отбасы мүшелерін, әріптестерін, достарын байқамай қалуы мүмкін. Кейбір жастардың көп уақыты желіде өткен соң жұмысы, оқуы кейінге қалып, нашарлай бастайды. Сіз әлеуметтік желіге тәуелдісіз бе? Жоқ, тәуелді емеспін. Әлеуметтік желіні қауіпсіз пайдалану үшін қандай кеңестер бере аласыз? Әлеуметтік желілерді тек пікір алмасу және жаңалықтар үшін пайдаланыңыз. Компьютерде ұзақ отырмаңыз, денсаулығыңызға зиян. Оқушылар, сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сіздер әлеуметтік желілер туралы мәлімет алдыңыздар. Әлеуметтік мәдени тақырыптарға байланысты қажетті сөздер мен сөз тіркестерінің мағынасын түсіндіңіздер. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.